barakatuh. Келесі мәселе арш және курси мәселесі. Шейх рахималла айтады: "Вал аршу вал курси хаққун кама байяна фи китабихи." Арш және курси ақиқат, Алла Тағала оны Құранда баяндаған секілді. "Ва хуа джалла ва ала мустағнин анил арш ва ма дуна." Алла Тағала арштан және басқа нәрселерге еш нәрсеге мұқтаж емес. "Мухитун би кулли шейин ва фауқаху." Алла Тағала бүкіл нәрсені қамтып біліп тұрады. "Қад ажаза ан ихатати бихи халқаху." Қалғандарын, адамдардың Алла Тағала жаратылыстарды оны танудан, Алла Тағаланы танудан, соны танудан әлсіз етіп қойған, яғни пенделер Алла Тағаланың ақиқатын қамтай алмайды, біле алмайды. ذكر الله تعالى عرش والكرسي في كتابه العزيز ولم يبين ماهيتهما سوى أن قال. Алла Тағала Құранда арш және курси бекіткен, бірақ екеуінің ақиқаты не және қандай екенін жайлы бізге баяндап ашықтама, тек қана Құрандағы сөздермен ғана шектелген. "Васия курсиюху самауати вал ард." Алла Тағаланың курсиі кең болды, аспан мен жерінде. "Роббул аршил азим." Алла Тағала ұлы ғарыштың Раббысы. "Вазахаба ба'да ахли тауил илля аннал курси кинаятун анил илм." Кейбір топтар, тәуил істейтін топтар, астарлы мағына беретін топтар, бұл жерде мақсат Алла Тағала ілімі деп айтқан дейді. "Қаула ба'духум." Кейбір айтады: "Иннал арша гайру курси." Арш пен курси екі бөлек нәрсе. "Қад закараллаху та'ала арша муқайядан бил хамли мухтафан бихи малаикату би қаулихи." Алла Тағала Құранда аршты айтты, муқайядан шектеп, би хамли көтеріп тұрды, мұхтафаның жан-жағын қоршап алған, бихи малаикату періштелер қоршап алған деп айтқан. "Аллазина яхмилуна арша ва ман хаулаху." Сондай аршты көтеретіндер және оның шетіндегілерді. Орысша Алла Тағала аршты шектеген. "Вал арш муқайяд би хамли." Аршты періштелер көтеріп тұр деп айтқан. "Хуа сарир махфуф би малаикати." Сондай сарир үлкен, сарир тіке аударсақ төсек деп аударамыз. Бұл жерде мақсат жайғасатын, отыратын жер махфуф, сондай қоршалған би малаикати періштелермен. "Қала ба'духум аннал арша мазкур мутлақан яхтамилу ан юраду бихил мульк." Бұл жердегі арштан мақсат мүлки, бәлки Алла Тағаланың мүлкін меңзеп жатыр. Өйткені арш арабтарда көбінесе бұл патшаның отырған тақ мағынасы қолданады. Сол себепті арш айтылған соң Алла Тағала мүлкі меңзелген деп те айтылған. "Мазхаб сахих", бірақ дұрыс көзқарас индал уламаина, ғалымдардың арасында, анна куллу ма сабата бил китаб ва суннати ла ятағаллақ бихил амал. Кез келген нәрсе Құран мен сүннетпен бекитін болса және оған қатысты амал істеу, яғни бекімесе, сену ғана, бірақ амал істеу бекімейтін болса, оның не меңзеп жатыр деп іздеудің ешқандай қажеттілігі жоқ, міндет емес. Бәлки міндет болады, сену солай бар, ақиқат деп сенеміз, бірақ қалай екеніне кірмейміз. Және бұл жерде мақсат не нәрсе екенін сенсе болды, жеткілікті болып табылады. "Иннама қаулу хуа мустағнин анил арш." Алла Тағала мұқтаж емес аршқа, одан басқа нәрселерге, нафиян литауахумил хаджат иля тамаккун ал арши ва тахайюзи фи джиха. Не себептен де имам Абу Джафар Тахауи айтып жатыр ғой, Алла Тағала аршқа мұқтаж емес деп. Мақсаты бұл жерде кейбір топтардың айтып жүргенде Алла Тағала аршқа отыруға мұқтаж деген сөздерінен тыю үшін, сондай күмәнді кетіріп тастау үшін мустағнин, яғни мұқтаж емес деп айтты. Кама қол муджассима айтқан сияқты, фианнал арша хадисна. Арш хадис нәрсе, би ихтаси Алла Тағаланы жаратумен. Ва қабла холихи кана мустағниян анил макан фалу тамаккан алейхи ба'даху сара муфтақирин илейхи ва хуа мин амаратил нақс та'ала Аллаху ан залика улуван кабиран. Егер Алла Тағала аршқа отыруға мұқтаж болса, онда Алла Тағала қалайша аршы жаратпай тұрып, қаяқта болды деген күмән шығуы мүмкін. Тура сол себепті муджассималар айтып жүргенде Алла Тағала аршқа отырады, мұқтаж деген сөз ол қате пікір. "Арада би ихататихи би кулли шай'ин ихататуху би илм."
ихатадан мақсат қамту, яғни Алла тағала барлық нәрсе іліммен қамтитынын білдіргісі келді. Ләкәл ихадати зорф фил мазруф. Мынау ненің конверттің сол әрпін зорф деп атады. Конвертке ішіне бір зат салсаңыз, сол конверт сол затты төрт жағынан қоршап тұрады. Өйткені сол ішіне зат саласыз, сол конвертті аузын жабасыз, сонымен ішіндегі затты, мысалы хатты, конверт төрт жағынан қоршап тұрады. Сол сияқты бұл жерде Алла тағаланың ихата қамтиды деген нәрсесі жаңағындай конверттің хатты қамтығандай емес. Сондай ләка ихадати зорф бил мазруф. Зорфта мақсат конверт болса, мазруф сол конверттің ішіндегі жаңағындай хатқа немесе басқа нәрсеге қолдансаңыздар болады. Яғни зорф шектелген деген мағынаны береді. Өйткені шектелу ол жаратылыстың сипаттарынан. Алла тағала ол нәрселерден ада. Осы жердегі фауқаху деген сөз жоғарысында деген мақсат дейді. Фауқия мин хайсул макана ва қахр вал ғалаба ла мин хайсул макана ка қаулихи тағала. Осы жерде фауқия жоғары деген сөз дейді. Мин хайс макана дәрежесі тарапынан, қахр деген сөз үкім жүргізуші тарапынан, вал ғалаба яғни басым түсу жағынан, яғни Алла тағаланың қалауы орындалады, Алла тағаланың дәрежесі бәрінен жоғары болады. Сол жағынан фауқия жоғары деген сол мақсатта. Ла мин хайс макан, Алла тағала мекен жағынан емесе. Араб тілінде екі ұғым бар, макан бар, сосын бар макана бар. Макана дәрежесі. Айтатын болсақ, маканатул фулан али деп айтатын болса, біреудің дәрежесі жоғары дейтін болса, олай болатын болса, жоғары екен білдіреді. Ал енді бұл жердегі мақсат Алла тағаланың дәрежесі жоғары, бәлки заты емес. Алла тағала пенделердің үстінде өз үкімін жүргізуші. Өйткені басқа мақсат жоғарыда дегенде дәрежесі жоғары болмаса басқа мақтау жоқ. Егер дәрежесі жоғары болмаса басқа жоғары деп айтудың ешқандай мақтауы жоқ. Кейбір кезде күзетші патшаның жоғары жағында болады. Мен хайсу макан мекен жағынан. Бірақ ешкім айтпайды ғой, жаңағыдай күзетші патша жағынан жоғары дәрежесі. Әлбетте патшаның дәрежесі жоғары, тіпті күзетшінің астында болса. Сол себепті бұл жердегі Алла тағаланың фауқия жоғары деген мақсат Алла тағаланың дәрежесінің жоғары екенін білдіреді. Сенеміз Алла тағала Ибрахим пайғамбармен өзіне дос тұтқандығына. Муса тәклим, және Алла тағала Муса алейхиссаламмен сөйлескеніне сенеміз. Бұл Құранда беккен. Шынымен айтамыз, иманан тастиқан таслиман. Иманан сенеміз, тастиқ растаймыз, таслиман және бойсынамыз. Кімдердің, христиандардың күмәндарынан кетіру үшін. Хайсу қасу тасмияту Айса бил валад аля иттихази Ибрахима халила. Бұлар қияс қылды. Алла тағала Ибрахим пайғамбар өзінен дос тұтып алатын болса, олай болатын болса, Айса пайғамбарды өзіне ұл, яғни өзіне бала қылып тұтып алды деп ойлады. Хәзір қиясын батыл. Бұл қияс, бұл салыстыру өте қате. Өйткені бала сол әкенің жынысынан болады. Алла тағала болмаса пенделермен қарым-қатынасқа түсу, бір жыныстан болу, ол мүмкін емес нәрсе. Алла тағала Ибрахим пайғамбар өзіне дос тұтып алды деген, дос тұтты дегені екеуінің арасында бір жыныстық, бір жыныстан деген мағына шықпайды, Бәл юджибул құрбу вал караматул фафтарақа. Бәлки құрб жақын және карама және құрметті білдіреді. Сол себепті екеуінің арасы аспан мен жердей. Алла тағала Мусамен сөйлесті деп айтқан сөзі Білмастар кәманаттақа бекел кітап. Мастар демасыд кәлләмін сөйлесті. Бұл етістік. Мусамен тәклиман деген сөз қазақ тіліндегі у әрпіне етістердің бәрін осы айтады. Үстеу етістер. Мысалы, сөйлесу. Мысалы, кәлләмі сөйлесті. Муса
алла тағала мұсамен сөйлесумен. Бұл жерде араб тілінде егер мастар және есті қатар айтылатын болса, ол мағынаны күшейтеді. Бұны араб тілінің грамматикасында не дейді, мафул мұтлақ деп атайды. Біл мастар, енді мастарым айтты, кәлләма Муса тәклиман деп, кәма натақа бихил китаб, кітапта, яғни Құранда айтылған сияқты, лияғлам білу үшін, аннаху кәлләма хақиқатан, алла тағала шынымен Мусамен сөйлескендігін білдірту үшін. Бикәләми хуа сифатуху дафған ли ирадатил мәжаз. Бикәләми өзінің сөзімен, хуа сифаты, ол алла тағаланың сипаты, дафған тосу үшін, ли ирадатил мәжаз, мәжаз яғни ауыспалы мағынаны емес, бәлки тікелей мағынаны білдіріп жатыр деп айту үшін. Қаулуху нуъмину би мәләикати, сенеміз періштелерге, уа набиин, және пайғамбарларға, уа кутуб муназзал минал аля мурсалин, және елшілерге түскен кітаптарды бәрін растаймыз. Нәшһәду аннахум кану аля ал-хаққил мубин, және бүкіл елшілердің, пайғамбарлардың бәрі ақиқатта болғандығын растаймыз, және соған куәлік етеміз. Хаза сәбит би қаулихи тағала, бұл нәрсе алла тағала Құранда аяттарын беккен. Амана расул бима унзила илейхи мин раббихи вал муъминун куллун амана биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи ла нуфарриқу байна ахадин мин русулихи. Амана расул шімәнде иман келтірді. Бима унзила илейхи мин раббихи, Раббыз тарапынан түскен нәрсеге иман келтірді. Вал муъминун, және муъминдер де иман келтірді. Куллун амана биллах, бәрі иман келтірді. Аллаға, періштелерге, кітаптарға, елшілерге, ла нуфарриқу байна ахадин мин русулихи, және ешқандай елшілерді біз біреу абзал, біреу төмен деп бөлмейміз. Бәрін бүкілде иман келтіреміз, бәріне бүкілде сенеміз. Фәл иману би мәләикати ан нуъмина би аннахум ашхас руханiyya фи таркибил хайван янзируна ва яс'адуна иля ас-сама'i би изнилlah. فلذاتهم بذكر الله وأنساهم بعبادته ومعرفته لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. İman bi melaiketi, fel imanu bi melaik, iman peygamberler, perişler iman getiriyor. En nu'mine bi ennahum aşkhas ruhaniye. Onlar ruhani dini ikinde iman getirmemiz gerek. Fi terkibi hayvan, yani hayvanın beynesine kilit nemese bularda bir ruhani diniler деп сенеміз. Янзилуна, және олар түседі. Ва яс'адуна иля сама, дүниеден түсіп, және көтеріліп жүреді. Бизнилля, алла тағаланың қалауымен. Фалаззатум би зикрилля, олардың Алланың ләззаттары алла тағаланы зікір етумен. Ва ансахум би ибадатихи ва ма'рифатихи, олардың ләззат алатындары алла тағалаға танып, алла тағалаға құлшылық істеу. Ла ясуналлаха, алла тағала ешқашанда қарсы шықпайды. Ма амарахум яфалун, және алла тағаланың бұйырған нәрселердің бәрін істейді. Әммәл иман бин набиин, пайғамбарлар иман болатын болса, фахуа, ол ну'мина би анналлаха истафахум ли таблиғ рисалатихи, алла тағала таңдады өздерінің рисала, яғни өздерінің жаңағы рисаларын жіберу үшін. Рисала яғни біреуге бір бұйрықтарын, пайғамбарлық міндеттерін, елшілік міндеттерін жүктеп солар жібереді. Алла тағала солар жіберген. Таблиғ рисалати акрамахум би рисалати байнаху ва байна ибадати. Алла тағала елшілерді жіберді, бір елшілік миссияларымен, Алла тағаланың пенделердің арасындағы дәнекер болу үшін. Байна ибадати ва рисалати лайсат бил муктасаба, және бұл пайғамбар болу немесе елші болу, бұл муктасаба, яғни адамның қолына келетін нәрсе емес. Өйткені кейбір ағымдар, кейбір пікірлі адамдар, адамдардың пікірінде осындай көзқарас бар. Елшілік немесе пайғамбарлық бұл адам қол жеткізе алатын тірлік дейді. Қол жеткізе алатын тірлік, мысалға, егер бір адам өзінің күнәдан ада болса, өзінің тақуалығын ұстайтын болса, дұрыс жүретін болса, алла тағала оған пайғамбарлықты береді деп айтқан пікір бар. Бірақ әйтсе де ахлу сүнна бұл пікірді дұрыс көрмейді. Елші ол алла тағала тарапынан таңдалатын нәрсе. Бәлхия атиятун юътияха Аллаху лиман ша мин ибадихи аля ма қалаху. Бәлки бұл елшілік алла тағаланың беретін сыйы, қалаған пенделесіне алла тағала осы сыйды береді.
Аллаху а'лам хайзу яджалу рисалата. Алла тағала жақсырақ біледі кімді елші қылатындығын. Ухум асумуна анил мааси. Періштелер күнәлі істен ада. Елшілер күнәлі істен ада. Ухум афдалу мин малаикати. Және періштелер олар пайғамбарлар періштелерге қарағанда абзалырақ. Бағдухум афдалу мин бағд. Және тіпті кейбір пайғамбарлардың өзі бір-бірінен абзал. Бізде білесіздер, 5 ұлы пайғамбар бар. Солардың ішінде ең бірінші тұратын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаратылыстардың ішінде ең абзалы бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Уиннама қаддама малаиката аля анбия. Не себепті имам Абу Джахр ат-Тахауи бірінші періштелер айтты, кейіннен пайғамбарлар айтты. Фи зикри ва иман бихим ланна Аллаху тағала иннама юха иля анбия би васати малаика. Не себепті бірінші періште сосын пайғамбар айтты, өйткені Алла тағала періште арқылы пайғамбарларға уахи түсірген себепті. Қол Аллаху тағала, Алла тағала Құранда айтады: назала бихи рухул амин аля қалбик. Осы уахи мен саған рухи амин, яғни Жибрил періште түсті. فلهذا سبب قدم ذكرهم. Осы себепті, яғни Алла тағала періште арқылы пайғамбарға уахи түсірген себепті Алла тағала бірінші періштені айтты, сосын барып пайғамбарларды айтты. Амал иманы бил кутуб, кітаптарға иман келтіру, фахуа ан ну'мина би аннаха вахи мин Аллахи тағала иля расулихи. Біз сенеміз дейді, бұл Алла тағала тарапынан пайғамбарларға түсірген вахи екеніне. Иннама самаған минху била кайф. Бұл Алла тағаланың тарапынан келген вахиді естиді. Има самаған минху, есту арқылы, била кайф, қалайсыз. Ау балаған минал малаикати муназзал, немесе бір періште арқылы жіберілген вахи. Лейса ли наби саллаллаху алейхи уассалам уа ли малики фике тасарруф фи назми уа фи маъна. Періште болсын немесе пайғамбар болсын, оның Құранның назымын өзгертуге, яғни ішіндегі сөздерін өзгертуге, формасын өзгертуге, Құранның мағынасын өзгертуге ешқандай хақылары жоқ, яғни оған тіпті араласа да алмайды. ونشهد أن الأنبياء كانوا عن الحق المبين الظاهر بالمعجزات الباهرة والدلائل القاهرة. Және сенеміз дейді, және растаймыз, куәлік етеміз. Шын мәнінде пайғамбарлар кәну әлі хаққыл мубин, ақиқатты болғанын растаймыз. Зохир, сыртқы көрінісі, бе муъжизатил бахира. Және ашық-анық келген муъжизалар көрсеткен, бе-дәләйли қаһира, және кескінді нақты дәлелдер арқылы осының бәрін бекіткен, және соның бәріне біз сенеміз, соны куәлік етеміз. Ары қарай қаулуху нусами ахла қиблатина муъминина ма даму бима джаа бихи наби саллаллаху алейхи уассалам муътарифина лаху бикулли мақала ва ахбара мусаддиқина. Қаулы иелерін бәрі мұсылмандар деп айтамыз, мұъмин деп айтамыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи келген дінді растап тұрған болса, біз оның бәрі мұсылман деп айтамыз. Уаллаху бикулли мақала ва ахбара мусаддиқин. Сол айтқан нәрселердің бәрін айтысатын болса, оның шын ақиқат екенін бәрін біз мойындаймыз. Уаллаху бикулли мақала ва ахбара мусаддиқин. Лиқаулихи алейхи саллату вассалам, пайғамбарымыз айтқан сияқты: Мән салла иля қиблатина, кімде біздің қабламызға қарап оқитын болса, ва акала забихатана, және біздің сойған малымыз жейтін болса, фахуа минна, ол бізден. فإذا كانوا مختلفين بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم من الشرع والدين. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның шариғатта алып келген нәрселермен растайтын болса, муътақидин ва таухид, және оның муътақидин, және Алла тағала жалғыз екенін нақты сеніп тұратын болса, متمسكين بالشريعة نسميهم مؤمنين ونحكم عليهم بجميع أحكام المؤمنين. متمسكين بالشريعة, шариғатты қатты ұстанатын болса, нусаммихим атаймыз, муъминин, оларды муъмин деп атаймыз. Нахкум алейхим bijami ahkamil mu'minin, және қандай муъминге қандай үкімдер жүретін болса, оларға да сондай үкімдерін айтамыз. Нарауға завахирахум, және олардың сыртқы көрінісіне мән береміз. Унакили дамай ирахум ираллахи, ал ішкі дүниелерін, ішкі жан дүниесін Алла тағала табыстаймыз. Лиқаулихи алейхиссалату вассалам, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтқан сияқты: буисту ла атавалла завахир валлаху ятавалла сараир. Буисту атавалла завахир, мен адамдардың сыртқы көрінісіне қарап үкім беремін.
Алла тағала сыртқы көріністеріне өкім беремін. Аллаху ятауала сарайр. Адамдардың ішкі сырларын Алла тағала мән береді. Яғни бізде шариғатта үкім бар. Жалпы біз бір адамға үкім берген кезде сыртқы көрінісіне қарай үкім береміз. Адамның ішкі жан дүниесін Алла тағала біледі. Сол себепті бізде сөз бар: нахкум бизавахир. Біз адамдарға үкім береміз сыртқы көрінісіне қарап. Аллаху ятауала сарайр. Алла тағала болса ішкі дүниені назарға алады. وإنما قال ما دام بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم معترفين. Пайғамбарым саллаллаху алейхи уассалам әкелген нәрселерге сенген күйде болса, соларды мойындаған күйде болса, لأن مجرد التوحيد إلى قبلة لا يدل على إيمان. Өйткені тек қана қыблаға қарау ол адамның иманды екенін білдірмейді. ما لم يصدق النبي. Пайғамбарым саллаллаху алейхи уассалам сенбесе, فيما جاء به من شريعته. Пайғамбар шариғатта әкелген нәрселердің бәрін сенбейтін болса, олар мұъмин болып есептелмейді. Өйткені Рафида шиғаның өкілдерінің бірі, ғулат яғни шектен шыққан шиғаның өкілдерінің бірі, әлләзин яддағуна анна Джибрил ғалата. Олардың айтуы бойынша, яғни сол Рафида ағымының пікірінің бойынша, Джибрил періште уахи алып келатқан кезде шатасып кеткен дейді. Негізі уахиді ол Али радиаллаху анху алып келетіп, шатасып, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға кетіп қалған деп айтады. Әлбетте бұл өте адасушылық пікір. Сол қараңыз, не дейді? Анна Джибрил ғалаты фил вахи ли Мухаммад. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам уахиді қателесіп қалды. Файналлаха арсалаху иля Али. Шынымен де Алла тағала бұны Алиге жіберген. Бірақ Джибрил періште қателесіп, бұны Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам берді деп айтады. Бағдахым қаулу келіп айтады: بأنه إله فأولئك وإن صلوا إلى قبلة ليسوا بالمؤمنين. Кейбір айтады بأنه дамир Алиға айтады. Алиді Құдай деп айтқан. Шиғаның Рафида топтары Алиді не деген? Құдай деп айтқан. فأولئك إن صلوا, олар намаз оқыса да, إلى قبلة қыблаға ليسوا بالمؤمنين, бірақ олар мұъмин болып есептелмейді. Себебі діннің негізгі мәселелерінде алшақтап кеткендігі себепті. Қаулу фи назар илаллахи азза ва джал. Арғы айтады: Қаулу вала нахуду филлахи азза ва джал вала нумари фиддин. Вала нахуду филлах, Алла тағаланың затына терең кірмейміз. Вала нумари фиддин, және дін мәселелерінде талас тартысқа түспейміз. Мағнаху айтамыз дейді: ولا نتكلم في ذات الله وصفاته بالمحض العقل. Алла тағаланың заты және сифаты жайлы тек қана ақылға сүйеніп сөз сөйлемейміз. Min ғайри иттибаа ма натақа бихи китаб ва сунна. Құран және сүннет ол жайлы не айтты екенін мән бермей жатып, соны зерттемей жатып, тек қана ақылымызбен ол жайлы сөз айтпаймыз. Из аслу фи асмаиллахи ва сифатихи тауқиф. Өйткені Алла тағаланың есім сипаттарында негізгі мәселе тауқиф, тоқтау. Уәлә нахуду фил фикри фи затихи. Алла тағаланың затына пікірмен, оймен кірмейміз. Фаинаху юхаййиру афкар фаруббама юадди иля инкар. Өйткені Алла тағаланы тануға ақыл жетпейді. Сен ақылмен тани алмай қалып, Алла тағала жоқ деген үкімге кетіп қалуы мүмкін. Бәлетті факкару фи афғалихи ва сұнуғихи. Бәлки Алла тағаланың жаратқан жаратыстар арқылы біз ой жүгіртуіміз керек. Файнал ақла қаусирун. Шынымен де ақыл қысқа. Ан идроки кунхихи ва бариятихи. Алла тағаланың кунхихи ва кибрияихи. Өйткені ақыл қысқа, Алла тағаланың болмысын тануға және Алла тағаланың ұлықтығын тануға адамның ақылы жетпейді. Файнал мәләикәті, шынымен де періштелер маға тажарудихим анил данси алаиқ нафсанiyya. Шынымен де дәнәсия, шынымен де періштелер нәпсінің қалауларынан ада болған, таза болған періштелер иғтарафи би қусур, оны тани алмайтындығын, ақылмен тани алмайтындығын мойындаған. Оқол айтты: ма арафнака хаққул мағрифат. Аллахым, біз сені ақиқат түрде сені тани алмадық деп періштелердің өзі мойындаған. Факайфал башару мутааллақ би арайқил ғаваишил әл-ғариба әл-маниа минал хусул идрак. Қалайша пенде алайқил ғаваиш, яғни ғариба, сондай лас, жаңағы адамның шахуаты бар, ойы бар, пікірі бар, сол нәрселермен қалайша адам Алла тағаланы тануға тырысады. Яғни күнәдан ада, ешқандай күнә істемейтін періштелердің өзі Алладан тани алмаймыз деп
әлсіздік білдіретін болса, қалайша періштелерден 1000 есе, миллион есе төмен болған және нәпсі қалаудың ерген адам қалайша Алла тағаланың шын танымақ. Әл-хауду фихи руббама юфда иля қаули бима хуа муназзахын анху. Бұндай сөздер айту, яғни Алла тағаланың ақылмен танимын, ақылмен болған кезде Алла тағаланың затын білем, ақиқатын білем деп тану, кейбір кезде ол юфта иля қаули бима хуа муназзах анху, Алла тағалаға лайықты емес сөздерге апарып қою мүмкін. Фауля таркул хауду фихи. Сол себепті осы мәселелерде Алла тағаланың затын, ақиқатын білем деуде адам ол мәселені тастағаны дұрысырақ. Ола нумари фиди, және дін мәселелерінде талас тасқа түспейміз. Айла нахудухум ахлу хақ би илқой шубхат ахлу ахуа. Ола нухасим және талас тасқа түспейміз. Ахл хақ, ақиқат иелерімен, би илқой шубхат ахлу ахуа, нелердің шахваттарына ерген қате пікір ұстанған топтарға қарсы не істемейміз, талас тартысқа түспейміз. Алейхим илтимасан лифтироихим омейлихим анил хақ. Өйткені олар неден лифтироихим жалған айтқан себепті, омейлихим және мейл болғаны ауытқан себепті, анил хақ ақиқаттан ауытқан себепті. Уат қолы Наби саллаллаху алейхи вассалам, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтқан: "Мән тарака мираа ва хуа мубтил бана лахул байтл фи рабдил джаннати ومن تركه وهو المحق بان له في وسطها ومن حسن خلقه بان له في أعلاها أخرجه الترمذي." Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи айтқан дейді, кім дейді ақиқатты тастайтын болса, оха мубтил, оман тарака мир'a, кім тастайтын болса талас тартысты, оха мубтил, ол қате болып болса, бана лахул байт фи рабдил джанна, Алла тағала оған жаннаттың шетінде үйін салып береді. Ал егер кім талас тастайтын болса, ол ақиқатта болса да, онда Алла тағала оған жаннаттың ортасында үй салып береді. Ал енді кімдегі мінез құлқы көркем болса, Алла тағала жаннаттың төрінде оған үй салып береді деп айтқан. Раба Абу Хурайрада анна Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам хараджа. Бір күні пайғамбарым саллаллаху алейхи вассалам шығады дейді, Абу Хурайра жеткен хадисте. Ванахну натаназау, біз бір-бірімізбен талас тартысқа түсіп жатыр едік. Фил қадар, тағдыр мәселесінде. Фа ғадиба хатта ихмар ваджхуху, пайғамбарымыз қатты ашуланды, тіпті беті қызарып кетті. Афи би хаза амартум, немесе умиртум, сендер осы нәрсе үшін бұйырылдыңдар ма? Амби хаза урсилту илайкум, міне осы нәрсе үшін мен сендерді, осы талас тартысқа түсу үшін мен сендерді жібердім бе? Иннама халака ман кана қаблакум би касратин таназу. Шын мәнінде сендердің алдарында болғандардың көбісінің құрған себебі ол үздіксіз талас тартыстар үшін, көп талас тартысу үшін. Фи әмри дини, дін мәселелерінде. Уихтилафихим аля анбияихим, және өздерінің пайғамбарларына бойұсынбай оған қарсы шыққан себепті. Азамту алейкум алла татаназау фихи. Азамту алейкум ан ла татаназау фихи. Азамту, сендерге ниет етем дейді, сендерден алейкум ан ла татаназау фихи, дін мәселелерінде талас тартысқа түспейді деп. Сол себепті дін мәселелерінде талас тартысқа түспеген бұл абзалырақ. Дін мәселелерінде, білмейтін нәрселерінде, терең жақсы білмеген нәрселерде адам талас тартысқа түсуден сақтаған дұрыс. Өйткені талас тартысқа түсу бұл алдыңғы үмметтердің қателігі. Бізде сол жолмен жүретін болсақ, бізде сондай қателікке ұрынып қаламыз. Ахир дауана инальхамдулиллахи раббил аламин.